Бисмиллахиррахманиррахим. Ага, осы жаңалықта бір видео шығардық қой. Астролог туралы. Ол кісі деген негізі жазда келіп кеткен маған. Жазда қайта-қайта звондағасын келіп шілде айында осы бір кіші ордада мында бір сұхбат алып қалғанмын. Соны сәті түспей жүрді салуға. Осы жаңалықта бір жерге жетіп болды ма, салдық. Сол үш видеоға бөліп салдым. Соған енді әртүрлі пікірлер түсіп жатыр, жазып жатыр, хабарласып жатыр. Енді біреулерге жақсы ұнайды екен, біреулерге ұнамайды екен, біреулер адасушы дейді. Осы туралы біздің әңгімеміз болсаған. Бұл енді мына әрине бұл қазір мына қазақ халқының бүкіл айнасы қарап отсаң, мен енді Назарбаев десем ол қате емес та. Қазір қазақ халқының айнасы. Айнасы болғанда көп мынау теріс жағының. Мынау оң жағының айнасы емес, теріс жағының айнасы Назарбаев. Ха, Назарбаевтың мынау елбасымыздың айтып жүрген біз 30 елдей боламыз деген не ұнта. Қазақта негізгі 30 түрлі халық қазақта бар нәсіл қазір өзі кезде өмір сүріп жатыр. Біз бір-біріміз сол елдердің барлық енді соған соның кімнің Нұрсұлтанның алған жобасы ғой. Қалайда сол елдерге бізді жалғап қосу керек. Қазіргі болып жатқан мына қазіргі әрбір адамда халықты халықтың бір-бір бажайлап қарайтын болсаң, езгертін соның бәрі мына ел билікте тұрды. Біздің мынау кекшілдігіміздің бәрі ол да тұр ел билікте. Біздің мынау тұрып жатқан ішіндегі осындай мына өзінің білгеннен артық білім жоқ. Тек сол білгенінен енді басқа болса, тек жан тырнақтың астынан кір іздеп, соны сынау, менен артық білмейтін болып, осы айналып тұрған сол Нұрсұлтан да. Нұрсұлтан мысалы өзінен артық білген ол білім жоқ деп ойлайды да әлемде. Әлемде мен басқаруым керек дейді да, енді құдай болуым керек дейді. Осындай өзін өзін құдай қылып алу деген қазір қазақтың барлық мына білімді қоғам осында тұр. Бұның бір жаңағы қарап отсаң енді тіптен ашықтан ашық құдайды мазақ қылып отқандар бар да, солар ақыл айтып отыр. Олар не дейді? Мені атамды орыс өлтірді дейді. Атаңды өлтіргенмен дос болма дейді. Айналайын, сен атаңды қалай орыс өлтіреді? Құдай тұрған кезде. Осы құдай болған жоқ қой ол тәңірілікке. Сен неге сен сол орысты сен неге тәңір қыласың десем соны түсінбейді да. Өйткені Құранда да тұр, барлықта тұр, қай уақытта да болса да сенің жаныңды алатын құдай ғой өлтіретін. Мейлі сен кім арқылы өлтіреді, қалай өлтіреді, бірақ біреу себепші қылады. Бірақ біз неге сол себепші неге қаяқтан пайда болды? Неге Алла тағала маған соны себепші қылды деп ойлаудың орнына біз ойтамыз да, біз ана пәлен өлтірді, түген өлтірді. Осында енді қазір енді мына тек мына масхабтан артық дін болмайды. Яғни Алла бізді көруші, естуші, білуші деп тұрамыз да, бірақ қалай біледі? Ол имам ағзам алқана біледі екен да. Сонда имамымыздан құдай болып тұр ғой. Оның бұрынғы әулие әмбилер арқылы біледі да, Алланың көрушілігі, Алланың білушілігі, естушілігі оның өзінің бір хикметі болу керек қой. Біз оған ойланбаймыз. Алла біз не қылсам бірін кітаптан іздейміз. Кітапта бар ма? Демек ол Алла осыны білген. Онан артық Алла бізбен сөйлеспейді деп. Осы бұл мәңгіттік енді сол Назарбаевтың қытыда тұр ғой. Маған қажыға барды, болды, осымен мен дінді аяқтадым дейді. Екі рет барып Меккеге барып, болды, дінді аяқтадым. Мен енді дін тұрғысында қазір бүкіл қазақ халқына мен қажымын деп тұр да, бекпін деп тұр. Осындай нәрселер сәтімен деген сөз жаңа шілденің кезінде ол маған келді. Шілденің кезінде келді, сен сұхбат алғаннан кейін мен сізбен жолығып кетейін деп. Жарайды, жолығып, сосын айтты осындай осындай деп. Енді қарадым оны енді мына қазір менде тұр, көрсеттік қой енді оны қайталаудың қажеті жоқ. Сосын мен айттым, бұл бір ғана саласы сен көріп жатқан. Дұрыс. Мына өткені осы ата тегінде осы қасиет бар. Бірақ сенде рухани әлі тазармаған, сен бір ғана осыменен шектеліп қалып тұрсың. Сен бұны айтқанмен халық бәрі әлі сен бұны түсінбейді. Бір ғана не. Түсінгенде бұл кейін көлемде біз мына бүкіл мына жұлдыздар әлем деген біздің бар өмірімізді қамтуы керек. Жаратылысты, табиғатты, барлық біздің мінез құлқымызды. Сондықтан сен әлде де не қылып. Енді осыдан мен 10 жыл бұрын болу керек. Қазір атын ұмытып отырмын, бір ғалым кісі Шымкенттен қазір Астанада осы бір неде өнісі сабақ береді. Сол кісі келді, саулық көздерден кітап шығарған екен. Саулық көздер келді, екеуміз кездестік.
енді ана кісінің неғанда осы қазір түрі түс 12 бөлінет қай жұлдызбен байланысты сосын адамның бүйрегі бауыры өзі енді дәрігер ғой бүйрегі бауыры ол қандай қуат өзірі қалай қуат алмасады мына забурден бәрін керемет кен көлемді дүрттіңді нағыз қазақтың бұлдың бұрынғы жұлдызамасы ана өте байда қатамыздардың сияқты сол алты менен қандай болады қандай қуаттар араласады бірмен сосылардың бәрін жазған екен мен енді бұны қалай жаздым десем осыны мен мен осын дейді осылай маған келді мен сосын жазған кезде бірінші мына парламентке бардым дейді парламентке барып едім мен ешқандай депутат түсінбей қойды дейді ешқайсысы қолдаған жоқ дейді сосын жүріп сосын мынау масхабқа бардым дейді мынау неге мешітке бардым дейді сол кезде дербіс алды ғой сөйтті де мен сонан енді дүние сұрадым дейді мен мына жерде ана қандай нені қолданайын деген кезде мен қағазға жазып берді дейді аллах деп ішінің бәрі кітабың ішің аллах мен айттым ең қате мынау тұр мынау ертең болашақта бұны аллах деген қабылдамайды сіз өзгердіңіз деп маған дерім сал осылай жазып берді аллах деп жазды деп сосын екеуміз біраз отырып сосын енді ол кісімен әңгімелесу енді бір ғанибет та былай енді білімді адам ғой екеуміз біраз әңгімелесіп отырып мен енді қателігін айта бастадым қателігін астынан ол кісі енді түсінді бірден рас деді бірақ деді маған айтты кешір деді мен деді шынымды айтсам мынадан қорқам деді осы мына жүйеден әрі қарай неғылам мен қорқам деді әрі қарай деді мен осы жазғанның өзі енді осы сол жазғанның өзін қорытатын қазір қазақта ондай жоқ кітап бар мінекей енді сол екеуін қазір мынадай осылар қосатын болса тағы енді үшінші жүйе бар әр нәрсені жұп парымен жараттым деген ғой мына үшінші жүйе бар мен оны айта алмай жүрмін ол мына құранның өзінде жұлдыз тұр мына 11 құранның 11 санымен мынау мен пирамида құрып үш бұрыш құрып мен кезінде есептедім да бірақ бұны мен қазір бірде бір математика бір физика көрсете алмаймын да өйткені түсіністік жоқ ол қоғам біз қоғам оған келген жоқпыз оны шығаратын болсаң жаңада отырған ана былай шиберлер ғой олар ой мынаның бәрі серік қосқан не қылады дейді құрға шейін соған не қылады да мен ондайлар жазбаймын қазір тоқтатып тұрмын шынымен өйткені біз қазақ өзімізде білімді қорытатын бізде бірде бір былай мынау үлкендік мынау осы ел биліктің жүйесі жоқ ел билік ақыл негізделіп қалған соның несінде енді қалайда ел биліктің барлық мақсаты енді халықтың өзі сұранысы ол ғой дүниемен байланысты халықты рухани аздырып ана 30 елдің деңгейіне түсіру қара нәсілге жалғау міне сосын енді қара оның шетелге еліктейді иә шетелге еліктейді енді қара барлық енді қарасаң европаның білімде тұр да бәрі айтады да барлық нәрсе 13-тен басталады дейді біз сағат қазір бір болды дейміз ғой бірақ ол бір болған жоқ 13 міне қараңғылықтан басталады біз сендерді қараңғылықта жараттым дейді ғой 1 2 3 4 5 деп мына осының саңдарын біз таң атқанша біздің өміріміз қараңғылықта ғой енді ол қараңғылықтан а біздің негізгі барлық жарықтық деңгейіміз орта неден басталады өйткені біз нұқтан кейін сендер қайта жаратылғансыңдар дейді яғни біздің негізгі санымыз 13 мына америка халқының самолетте 13 орын жоқ 13 үйді болмайтын себебінің өзінің мәні сонда міне енді осындай алсаң мынандай диаграмма міне қара ұстап отырайын иә міне мынау мынау ол сағат қарапайым ғана енді осы сағат бұл бір енді қара енді қарасаң мынау тұрған мінекей 1.5 3 осының бәрі тағдырдың есептері ғой енді осылай кете береді енді кете береді де енді мына деген адамның тағдыры немен мынау әйел міне 13-тен басталады улитка дейді қозғалыс әйел улитка енді еркектің несі міне 13-тен басталады мынау ол сағат тілмен бағытмен улитка осының енді қара енді осының мына сандарды осыған қойсаң енді мынау 13 мысалы мына қойдың ба 13-тің үсті 25 болады одан кейін 37 болады әрбір ана улиткаға түсе береді ғой 25 отызы қазақтың мүшел санауы 5 мүшел міне 5 мүшел адам өмір осымен сен 5 мүшел жасайсың ба 6 мүшелің ба сағатың қай жерде тоқтайды осының бәрінің мәні бар бұл енді бұл екінші бір біздің мына жұлдыз мына тағдыр есептің жұлдызбенен бұл есебі бұл есептерді енді көбісі бұл немен бағынады бұл есептер енді ақыреттік есеп жалпы біздің мына кімнің айтты 12-мен есептеп отыр ғой бұл жаратылыстың есебі яғни табиғаттың біздің табиғатымыз тәніміздің табиғатының есебі соған табиғатының тәніне байланысты біздің мінез құлқымыздың өзгеру бұл тәнге байланысты есеп енді жанға байланысты есеп бар ол жанға байланысты есеп 11-ге бағынады сосын әрі қарай
мына өзіміздің рухымызға байланысты есеп бар. Осындай, ол ана алты кезеңменен алты менен кете береп, бұның бәрі тұрған есептік жүйе, бұны айта берсе терең кете бересің де. Енді бір осының мен керемет, мен осының кілтін іздедім ғой. Осы біздің тағдырымыз бар әлінде. Тағдыр осы әркімнің өз бөлек-бөлек тағдыры бар. Осы тағдырдың шешімі қалған кезде маған көрсетті қазір әлемдерде бір нелер бар, қана сонда бұрынғы құрылыстар лабиринт дейді, былайша айтқанда. Ана сен кіріп кетесің де, кірер есігің бар да, енді шығар есікті өзіңізде өң керек. Маған көрсетті тағдыр деген лабиринт дейді саған. Міне, әркімге осындай береді екен де, кірер есік бар сен, сен барлық жерді аралап көрінгің бар да, бірақ шығатын есікті шығуың керек сен. Мына улиткадан шығуың керек. Енді бұның керемет улиткадан шыққан деген, улитка деген біз ай мен екі ортада тұратын қозғалысымыз. Улиткадан шыққан кезде біз айға тікелей жалғанады екенбіз. Қарашы міне. Бола ма мен? Иә. Міне, мынау тұрғым мынау, мынау еркектердікі, мынау улитка дейді. Болсын есеп мысалы, бір Жапонияда біреу не болады, сөресі сол салып жүр да. Айнаға, айға тек улитка арқылы. Айға мінекей қара, қазір қарасаң айтып отыр ғой, мынау латынменен, біз латынменен бір керемет боламыз дейді да, бірақ бәрі ненің ғылымның түп негізі болу керек. Ол енді біздің мынау жаратсын сырын білу қол Алланың үні ғой. Мысалы, химияның үні орыстарда тұр. Жүз жерден сен латынменен неғын ба, сен орыстарға менделепке жалғанбай, сен ешқашанда ол химияны меңгерілмейсің. Орыстар да тұр. Сондықтан орыстар ол жағынан әлемді ешқашанда ол бермейді. Әлемді ол орынды бермейді. Химияның несі орыстар да тұрмайды. Мүмкін ана химия өндірмін. Екінші мына физиканың да ана папуы бар несі бар. Көп мына ғылым деректері ол орыстар да тұр. Міне. Орыстар да тұр ма? Енді әрі қарай тереңдей беретін болсақ, осы қазіргі мынау көп мына құпияларының сыры ғылым несі тетігі бәрі айналып келгенде айға шығудың өзі орыста тұр. Бұны айтады мына айға бірінші американдықтар көтерілді дейді ақылын. Бірақ ол айға шығудың негізгі кілтін оны жасаған Кахол украинец. Ол соғысқа дейін өзі сондай қияли болған, сөйтіп соғысқа дейін чемоданында жүрген, ол тамақтың өзін қасыма мен көкке шыққанда мына деп тамақтың өзін уатып дайындатып жұрттың бәрі оны жынды деген де мынау бұл қалай дейді. Ана ұстап алады, документші қашып, бұл енді соны өзінің кезінде көрсеткен бұның кішкентай ғана кітабын шығарғанда сосын оның бәрін ғылымдар жауып тастаған, оған іштарлық қой. Сөйткенде сөйтіп жүріп кейіннен бұны американдықтар алып кеткен. Неге түскен, тұтқынға түскен американ соғысқа барған ғой, соғысқа жіберген соң зорлап, соларға алып кеткенде соның ғана улитка, яғни сонда айтқан, біз айға тікелей ешқашанда қуат не алмайды, біз улитка дейді. Сонда улитка арқылы шығамыз дейді. Улитка арқылы, яғни бір ғана айналым бір ізге шығады ғой, сосын қуат қоса екінші бағытын өзгертеді, екінші деңгейге шығады, үшінші деңгей, сөйтіп айналып отырып, жерді айналып отырып, улиткамен айға барады екен. Кейін қарай да солай дейді, солай, қалай түседі. Тікелей шыға алмайды. Тікелей былай шыға алмайды, осының бәрі өтірік. Соны не осының бәрі енді бұның бәрі сонда бұның бәрі негізі орыстарда тұрған айналып келгенде. Сондықтан енді қазіргі біздің тағдырымызда ай мен екі ортаға жалғану мынау тағдыр есеп мына сандарды қойсаң енді әркімнің өзінің саны бар. Мысалы ол біз қазақта айтады ғой 10-ші отау егесі дейді. Иә 10-шіден бастайды қазақ мінекей. Біз 10-шіге дейінгі бәрі ана қара дүние күнәмен бәрімен жалғанып тұрып әке шешеден тағдырын бәрін бітіреміз де 10-шіден бастап старт, яғни бастады анау улиткаға кіреміз. Біздің өміріміздің енді оған құлау да бар, сүннөр де, тоқтау да бар. Мұның бәрін әрі қарай дамыта берсең, бұл керім. Сосын әр қайсының енді мынаның өзінің түр түсі бар. Бұл мүшел жас. Иә, мүшел жас. Міне, мүшел жас үнемі 10-шіде кездесіп отырасың. Сен мүшел жасыңда 13 жасыңа қайттан кездесіп отырасың. Сол деңгейге шығып отырасың. Мүшел сосын енді әрбір сағатқа сен мына айналғанда кейінде сол деңгейге жастық шағыңменен немен кездесіп отырасың. Ең соңында сен мына осының бәрін толтыруың керек. Мынаның өзі неден бастады? Қызылдан басталады, түйіп қан түстер кете береді, кете береді. Сен соңға өзің деңгейі 9 түр. Сендерге 8 түр жаратының 9 түр, 9-шы түр, мінекей ол Алла Тағалам бізге берген сол сынақ. 9-шы түрге енеміз де, сол кездерде енді Шәкәрім Зат оны айтқан, мен жастық шақтан өттім, балалыққа жеттім деген. Үш рәуішті болады, өмір деген мына баламен жас бір рәуішті деген. Біз айналған кезде осы тағдырды мына улитканы меңгеру тағдыр деген. Енді осын сұрадым, мен тағдырдың жаңа лабиринт деп маған көрсетті ғой. Лабиринт. Енді сол лабиринттің бізде кілті қайда деп сұрадым да? Кілті бар ма кімде деп?
маған көрсеті қажабада тұрген. Қажабада. Иә, тағдырдан келді. Қажы деп аталдың өзі. Сонда мына біз қажылыққа бару деген мына қажылықтан нені айналады ғой. Меккені? Меккені айналудың себебі де осы тағдыр мынау. Оны көрдің бе? Ол Меккені айналған кезде ол бірізбен айналмау керек, улиткімен айналу керек. Сөйтіп барып шығып кету керек. Көрдің бе ана бастап? Иә, ана жақтан айып бір кездесіп кіру керек қағбаға. Ана бит, соны ауылдар бір немен айналады бірден. Бірден кеймен болмайды. Ол сондай не жасап қою керек та ана Меккенің өзінде де. Ана сен кірдің бе? Ол сондай тағдыр. Бүйтіп барып ана кіресің, сосын кері қарай айналып бүйтіп шығып кетесің. Сондай жол жасап қою керек та, міне қажы деген. Сол қажы баба да тұр осының несі. Лабиринт. Қажы баба деп сіз мында Алматыдағыны айтып тұрсыз. Алматыдағы қажы баба өткенде барған. Қажы баба да өткен қажы деп аталған оны әлі құпиясын мен енді айтқан жоқпын. Осыған келіп тірелді. Сонда мына жұлдыз санаудың енді тағы бір жұлдыздың хикметі бар. Біздің қазақ халқының мына қазір бізде мына ғалымдық жоқ. Ғалымдар деген бәрі әшейін тек мына Назарбаевтың жүйесі ғой бәрі айналып келгенде. Назарбаев айнасы. Өйткені Назарбаев біздің Назарбаев бәрін ақшаға сатылады деді. Бәрін ақшаға сауда саттыққа айтып қойды. Ғылым да білім де сауда саттыққа түсіп кетті да. Қазір отырғаның бәрі ана отырған ғылымда отырған бәрі саудагерлер. Олар қалта тапсаң ақылды дейді. Иә, ақылды ақша тапсаң ақыл дейді. Қазіргі сол біз ақшаға мына латын таңбасын енгіздің өзіне ке, сен латын таңбасын көп ақша табасың деп отыр. Шында солай. Өйткені сен қара нәсілге айналасың, дүниеден басқаны ойламайсың. Міне көрдің бе, соған келіп тұр ғой. Оның философиясы дұрыс. Оны жалған деуге болмайды. Ал енді сен кирилицаны неғылатын болсаң, сен амал жоқ, рухани тұрғыда сен жетілуің керек па, сен мазалай бастайды. Кирилицаны оқыған сайын сен мазалай бастайды, кирилицаны. Осыны айтқанда бұл жаңағы әбілістің бүкіл айнасы біздің елбасымыз Назарбаев. Ал ол Назарбаев халықтың айнасы. Жаңа отырған ана мәңгүттердің, бүкіл елдердің бәрі айнасы сол ел биліктің табасы мінекей.